Сәлем, достар, бұл ревьюбіз бастаймыз. Түрлі комедияларда ойнап шаршаған Тәуекел Мүсілім енді өзбекстандық атышулы «Барон» фильмінің жалғасында түсуде. Отандық кино жұлдыз тіпті түріктің танымал актері Кан Урганджиоглудан ұсыныс алған. Тәуекел Мүсілім өзбек режиссері Рустам Сагдиевтің криминалды драмасына шақырту алған. Алғашқы бөлімі 2016 жылы жарық көрген бұл туында Өзбекстан, Ресей және Түркия елдері бірігіп таспалап жатқан халықаралық жоба. Ол жоба негізі бұрыннан жоспарланып келе жатқан жоба болған. Жаңа Рустам Сагдиев деген режиссер, сол кісі бір екі жыл бұрын танысып, сол кезде ол кісі осындай жоба болады, бұйырса соған сені шақырамын деген ұсыныс білдірді. Сол енді қазір ала сәтін салып түсіріп жатырмыз. Тәуекел Мысырдағы 10 күндік түсірілімнен оралды. Ол «Барон» фильмінің екінші бөлімінде сценарийге арнайы енгізілген қазақ жігітінің рөлін сомдайды. Жағымды кейіпкер, линиясы жағынан өте терең, эмоциональный жағынан да өте бай. Сол себептен бір өте жақсы бір мен үшін, жалпы мен үшін өте жақсы бір рөлді ойлаймын. Өйткені бұған дейін жобаларын бәрі тек қана комедия. Мүсіліммен бірге аталмыш жобада түріктің танымал актері Кан Урганджиоглу да бар. Қазақстандық көрерменге етене таныс «Кара Севда» телехикаясының басты кейіпкерімен тәуекел серіктестік орнатуға бел буған. Шығу керек, тек қана Қазақстанмен ғана шектелмей. Осы «Баронда» Кан мырзамен таныстым, «Кара Севда»да түскен. Сол кісімен жаңағы жақсы танысып, екеуміз ол кісіден енді өз пікірін сұрадым. Жалпы Түркия кинематограф жайында, егер кастингіне келетін болсам, қаншалықты менде мүмкіндік бар деген сияқты, ол кісі кел деп жатыр. Осылайша тымыды ауқымында танылуды көздеген Тәуекел Мүсілім енді түрік тілінде үйренуге ниетті. Ал серінің «Барон» фильміндегі актерлық шеберлігіне келер жылы баға бере алатын боламыз. Ты урод, еще раз появишься, я тебя урод.